Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Бүгін бізде 54-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы бұрынғы өткен шақ плюс еді болымсыз түрі. Давно прошедшее время плюс еді отрицательная форма. Формула: основа плюс маме, бабе, папе отрицательные частицы плюс ганген суффиксы причастие плюс еді плюс окончание ма, ңа, ңыз. Сұрағы: не істеген жоқ еді. Что не делал, что не сделал. Давно прошедшее время отрицательной формы плюс еді означает действия, которые не произошли как много времени назад, так и в недавнем прошлом. Итак, прочитаем примеры. Алмаған еді не брал, көрмеген еді не видел, айтпаған еді не говорил, кетпеген еді не уходил. Жіктелу, спряжение. Мен бармаған едім, сен бармаған едің, сіз бармаған едіңіз, ол бармаған еді. Мен көрмеген едім, сен көрмеген едің, сіз көрмеген едіңіз, ол көрмеген еді. Я не ходил, ты не ходил, вы не ходили, он не ходил. Я не видел, ты не видел, вы не видели, он не видел. Көпше түрінің жіктелуі, спряжение множественного числа. Біз бармаған едік, сендер бармаған едіңдер, сіздер бармаған едіңіздер, олар бармаған еді. Біз көрмеген едік, сендер көрмеген едіңдер, сіздер көрмеген едіңіздер, олар көрмеген еді. Мы не ходили, вы не ходили, вы не ходили, они не ходили. Мы не видели, вы не видели, вы не видели, они не видели. Рассмотрим примеры. 10 жыл бұрын бұл жерде ештеңе болмаған еді. 10 лет тому назад здесь ничего не было. Бұған дейін ол немересін көрмеген еді. До этого времени он еще не видел своего внука. Өткен жолы Алматыда болғанда Шымбұлаққа бармаған едім. В прошлый раз, когда мы были в Алматы, я не поехала на Чембулак. Бұл көшеде бұрын дүкен болмаған еді. Раньше на этой улице не было магазина. Во всех этих предложениях конструкция с «еді» можно заменить на глаголы прошедшего времени с суффиксами «д», «т», и смысл предложения не изменится. Но почему тогда понадобился «еді»? Если присмотреться, в этих предложениях есть какая-то недосказанность. В переводе на русский язык этой недосказанности не видно, а в казахском языке она присутствует. Попытаемся дополнить предложение. 10 жыл бұрын бұл жерде ештеңе болмаған еді. Қазір тұтас бір көше салыныпты. 10 лет тому назад здесь ничего не было. Сейчас построена целая улица. Бұған дейін ол немересін көрмеген еді. Енді көрді. До этого времени он еще не видел своего внука. Теперь только увидел. Өткен жолы Алматыда болғанда Шымбұлаққа бармаған едім. Осы жолы барамын. В прошлый раз, когда мы были в Алматы, я не поехала на Чембулак. На этот раз поеду. Бұл көшеде бұрын дүкен болмаған еді, ал қазір үлкен сауда орталығы тұр. Раньше на этой улице не было магазина, а сейчас стоит большой торговый центр. Если бы мы начали свое высказывание со второй части, сейчас построена целая улица, теперь только увидел, на этот раз поеду, сейчас стоит большой торговый центр, то собеседник напрягся бы, чтобы понять ход наших мыслей. И было бы что-то непонятное. Только когда добавляем первую часть, получается полные, понятные, законченные предложения. Из всего сказанного можно сделать вывод, что конструкция с «еді» несет свою собственную функцию. Она служит предисловием к тому, о чем будет говориться в следующем предложении. Из-за того, что в первой части этих примеров упоминается протяженное время, 10 лет тому назад, до этого времени, в прошлый раз, раньше, как мы видим, название «давно прошедшее время» все-таки оправдывает себя. Прочитаем примеры диалогов. Мен бұл телефонды көрмеген едім. Қашан сатып алдың? Алдыңғы күні. Я не видела у тебя этот телефон. Когда купил? Позавчера. Сен жол жүремін демеген едің ғой. Я, бірақ аяқ астынан шақыртып жатыр.
Ты же не говорил, что поедешь куда-либо? Да, но неожиданно позвали. Ертең кешкісін жиналыс болады, білесің бе? Мен бұл туралы естімеген едім. Сенен естіп отырмын. Завтра вечером будет собрание, знаешь? Я про это не слышала, от тебя слышу. Дорогие друзья, если вам понравился урок, ставьте лайк, подпишитесь и оставляйте комментарии. Заранее благодарю вас.